Армысыздар, құрметті көрермен. Эфирде берекелі өңір бағдарламасы. Біз сіздерді өңірдің өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы мен экономика салаларында болып жатқан өзгерістері мен жаңалықшылдықтарымен таныстыратын боламыз. Жылдан бастап Петропавлда тез бұзылатын азық-түліктерді тасымалдауға арналған термос вагондар жасалып келеді. Бұл зауыт өнімінің Қазақстан үшін ғана емес, ТМД елдері үшін де маңызы зор. Өйткені кәсіпорынның бұл аумақта баламасы жоқ. Өнімді өндіру маңызды, ал төккен тер далаға кетпеу үшін оны діттеген жерге бұзбай жеткізу одан да маңызды. Солтүстік Қазақстан облысы елімізде, республикада ғана емес, ТМД елдерінің ішінде алғашқылардың бірі болып термос вагондар жасау ісін қолға алды. 2018 жылы Петропавлда құрылған Cool Infinity зауыты соңғы 3 жылда 400 осындай вагонды қолданысқа жіберді. Термосвагон тез бұзылатын азық-түлік өнімдерін экспорттауға мүмкіндік беретін таптырмас дүние. Мұнда температура 10 күнге дейін сақталады. 2 жыл бұрын іске қосылған зауыттың өніміне көрші мемлекеттерден де сұраныс жоғары. 2020 жылдан бастап изотермиялық термос вагондарды Петропавл ауыр машина жасау зауыты емес, Cool Infinity серіктестігі шығаратын болды. Компания осы зауыттың осы өндіріс түріне арналған бөлігін, яғни қажетті ғимараттар мен қондырғыларын түгелде сатып алған. Сондай-ақ кәсіпорынға арнайы квалификациялық комиссия келіп, вагондардың сапасын тексерген. Ең басты кезекте өнімнің жүк көтергіштігі мен дұрыс қымталғаны және материалдардың беріктігі сыналған. Нәтижесінде Cool Infinity зауыты ол сынақ сүрінбей өткен. Біліктілігін дәлелдегеннен кейін арнайы сертификатқа ие болған. Осылайша термос вагон жасау құқығын алған зауыт өз ісіне кірісіп, өндірісті жылдан жылға арттырып келеді. Изотермический подвижной состав, да, что он из себя представляет? Ең алдымен термос вагон не деген сұраққа жауап берейік. Бұл жобаны біз не үшін қолға алдық? Вагондармен тек азық-түлікті түрлі сусындарды тасымалдауға болады. Ішіндегі заттарды сыртқы ортадағы ауаның жоғары және төмен температурасының әсерінен қорғайды. Мұндай жабдықтар Қазақстан түгілі ТМД-де да жоқ болғандықтан бұл істі біз бастап кеттік. 2021 жылы зауытта автономды рефрижераторлы вагонды құрастыру өндірісі іске қосылған, яғни тоңазытқыш вагоны. Салмағы 37 тонна, ерекшелігі оның ішіне тоңазытқыш орналастырылған. Тоңазытқыш әлемдік деңгейдегі сапасы жоғары Термакен компаниясының өнімі. Автономды вагонда өнім 20 күнге дейін бұзылмай мұздап тұрады. Бұл вагондар жанармай багымен де жабдықталған. Сыйымдылығы 1200 литр. Заводом освоено 3 модели вагонов. Бүгінгі күнге дейін зауытта вагондардың үш нұсқасы шығарылды. Біріншісінің моделі 16-18-81. Бұл автономды вагон. 18-07 және 16-95-77 бұлар термос вагондар деп аталады. 2018 жылдан бастап изотермиялық термос вагон жасап жатырмыз. Қазір біз енді вагонның екі түрін шығарамыз. Олар жаңа үлгідегі изотермиялық және автономды вагон. Енді термос вагонның жасалу жолына тоқталсақ, жалпы бір вагонды жинау үшін 10 күндей уақыт қажет. Мұндағы мамандар вагон жасау технологиясын жарты жылдың ішінде меңгеріп алған. Вагонның әрбір бөлшегі осы зауытта құрастырылады. Ең алдымен вагонның негізгі бөлігі рамасы жасалады. Бұл 12 тонналық затты құрастыру аймағына апарудың өзі оңай емес шаруа. Оны арнайы екі жүк көлігіне салу арқылы вагонды құрастыру аумағына тасымалдайды. Белгіленген аумаққа келген соң рамаға кузов кигізіледі. Қазір мамандар болашақ термос вагонның қаңқасын дайындау үстінде. Кейіннен ішін қымтау жұмыстары жүргізіледі. Бұл кезде әр нәрсеге өте мұқият қарау керек. Жұмыс тек тәжірибелі қызметкерлерге ғана сеніп тапсырылады. Павел Федорук зауытта ашылған сәттен бастап жұмыс істейді екен. Работа здесь уже в Cool Infinity 4 года. Бұл зауытта еңбек етіп жүргеніме 4 жыл болды. Пенополиуретанның операторы болып жұмыс істеймін. Ұжымым өте жақсы. Татулықтың, бірліктің және еңбектің арқасында жұмысымыздан нәтиже бар. Жалпы менің қызметім вагонның ішінде көбікті жағу, сондай-ақ кепкен қажет емес көбіктерді де кесумен айналысамын. Көбікті жағу процесі жалпы былай қарап тұрсаңыз өте қызық, бірақ ең бастысы сақ болу керек. Бұл қауіпті химиялық зат. Әр іске мұқият болу керек. Себебі өзіміздің өміріміз үшін ғана емес, вагондардың сапасы үшін барымызды салып мұқият жұмыс істеу керек.
Ал мынау қолданысқа берілуіне аз қалған жаңа үлгідегі термозвагон. Салмағы 33 тоннаны құрайды. Оның ескі үлгідегі изотермиялық термозвагонның айырмашылығы сыйымдылығы мен көлемінің үлкендігінде. Мұнда ең бастысы есік орнату ісіне үлкен мән беріледі. Жаңа үлгідегі вагонның бір ерекшелігі де есігінде екен. Ескі үлгідегі вагонның есігін жабу үшін кем дегенде 3 адам қажет болатын. Ал жаңа үлгіде барлығы да жеңілдетілген. Бірақ адам оны емін-еркін ашып жабуына қауқар. Сейчас мы находимся на вагоносборочном участке нашего предприятия. Міне біз қазір вагонды құрастыру аумағында тұрмыз. Көріп тұрғандарыңыздай вагон рама, қабырға, есік және шатырдан тұрады. Вагонның әр бөлшегін бөлек-бөлек лего секілді жинаймыз. Рамаға кузовты бекітеміз, сосын ішіне көпіршік жағамыз. Кейін полимерлі қағазбен қаптаймыз. Ол өз кезегінде вагонда изотермиялық қасиетпен қамтамасыз етеді. Кейін өте сапалы деген бояғыштармен сырлаймыз. Ал есікті бекіткен кезде аса мұқият болу қажет. Өйткені ауа өтпеуі тиіс. Жалпы соңғы термовагондар Германия Демократиялық Республикасында жасалған екен. Содан бері 30 жылдан астам уақыт өткен. Осы аралықта вагондар жиі сынып, парк тозған. Зауыт тұмынды елдер арасында изотермиялық термос вагон шығаратын жалғыз кәсіп орын. Мұнда қазір 130-ға жуық маман еңбек етеді. Маман тапшылығы мұнда да бар. Қазіргі уақытта 60-ға жуық маман қажет. 60 жұмысшының көпшілігі алдағы уақытқа қажет. Себебі болашақта алдын ала дайындау учаскесін ашу жоспарланып отыр. Оған зауыт мамандары кірісіп те кеткен. Бүгінгі таңда 6 техника сатып алынған. Сондай-ақ шамамен жарты жылдың ішінде тағы 27-сіне қол жеткізу жоспарда бар. Ең сапалы, мықты деген құрылғылар Ресей және Қытай елінен алынады. На данный момент имеются незадействованные цеха. Айта кетсек, бізде қазір іске қосылмаған цехтар бар. Аумағы шамамен 8000 шаршы метр. Сондықтан келесі жылдың көктемінен бастап, аумағымызды кеңейту жоспарда бар. Себебі бізде вагон құрастыру аймағы сәл алыс орналасқан. Бұл біздің өндірісіміздің жылдамдығына, жұмысымызға өз қиындығын тигізіп жатыр. Жалпы Кул Инфинити зауытында бүгінгі күнге дейін шамамен 400-ге жуық вагон жасалған. Ал тек Масладел компаниясы үшін кәсіпорын 130 вагон тапсырысы орындаған. Белгі меже 70 вагоннан асыру. Облыс әкімі Ғауез Нұрмағанбетов жұмыс сапарымен Тайынша ауданында болды. Өңір басшысы аудандағы бірнеше елді мекенді аралап, әлеуметтік маңызы бар нысандарда тындырылып жатқан іспен танысты. Бұдан бөлек Тайынша май және Мемалюкс серіктестігінің жұмысын көрді. Жұмыс сапарын өңір басшысы Келлеровка ауылынан бастады. Елді мекенде биылғы жылдың шілде айында дене шынықтыру, сауықтыру кешенінің құрылысы басталған болатын. Бұл ғимараттың ішінде шағын футбол, волейбол, баскетбол және күрес сала ашылады деп жоспарланған. Жобағаны 335 миллион теңге. Бұл кешенді Алтын ЛТД жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салып жатыр. Қазіргі таңда құрылыс алаңында 23 адам жұмыс істейді. На данном этапе бұл кешеннің қазіргі таңда төбесін жауып жатырмыз. Бірінші қабатты толық дайын десек те болады. Ішкі әрлеу жұмыстарын да жүргізіп болдық. Енді еденді жабу ғана қалды. Бұдан кейін аймақ басшысы Ильичевка ауылына барды. Мұнда өңір жетекшісі Тайыншамай жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Ван Лунфеймен кездесіп, кәсіпорынның тыныс-тіршілігін көрді. Бұл кәсіпорын жылына 300 мың тонна май өндіруге қауқарлы. Қазіргі таңда серіктестікте 87 адам жұмыс істейді. Тайынша май 2017 жылдан бастап осында кірді қытайлықтар. Сол енді қазіргі күнгі производствоның бәрін ашып, 6 жыл 10 айдың ішінде 80 мың 200 тонна май шығарды, 96 мың жұмыр шығарды. Бұнда біздің қазақстандық тұрғындар, өзіміздің еліміздегі тұрған жұмысшылар жасап отыр. Сонымен қатар Ғауез Торсанұлы Ильичевка ауылындағы су тарату желісінің құрылысымен танысты. Бұдан кейін өңір басшысы аймақ ауылындағы Мемалюк жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. Бұл серіктестік астықты кептіру және оны жөнелтумен айналысады. Кәсіпорын 25 мың тонна астықты қоймада сақтай алады. Қазіргі таңда инвестициялық жоба бойынша серіктестік құрама жем зауытының диірмен кешенінің және астық қоймасының құрылысын
бастады. Жобаның жалпы құны 6,8 миллиард теңге. Мемолюкс бұл 17-ші жылдан істеп жатыр. Бұл астық дақылдарын қабылдайды. Содан кейін сатады. Осы облыстағы шаруашылықтар өткізеді. 50-ден астам жұмысшылар істеп отыр. Жұмыс орны осы местный население жасап отыр. Өңір басшысы жұмыс сапарының соңында Тайынша қаласындағы орталық қазандықтың жылыту маусымына дайындығын көрді. Айта кетейік, бұл қазандық 2006 жылы салынған. Сондай-ақ облыс әкімі Петропавлда салынып жатқан нысандарды аралады. Соның бірі Береке шағын ауданында өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ететін жаңа өрт сөндіру бекеті. Нысан келер жылдың көзінде пайдалануға берілуі тиіс. Аймақ басшысы қаланы аралау кезінде Береке ықшам ауданындағы жаңа өрт сөндіру бекетінің салыну барысымен танысты. Нысанның құрылысы 2022 жылдың 42-інде бастау алды. Жоба құны 1 миллиард теңгеден асады. Іске жауапты мердігер Альфа Север серіктестігі. Өрт сөндіру бекеті жоспар бойынша 2024 жылдың күзінде тапсырылуы тиіс. Нысан маңында бөлім қызметкерлеріне пәтер іспеттес жатақхана қарастырылған. Енді бұл жердегі комплекс қазір қысқаша аралап көрсетеміз. Бұл жерде бұл ғимараттан бөлек тұратын анау аржағында көрініп тұрған башнясы тұр ғой. Сол башнясы болады өрт сөндіру. Содан кейін аржағында көрініп тұрған жаңағы общежитиеміз болады. Осы жердегі башнясын тренировка ететін басы ғой. Тренировка жасайтын аржағында тренажер несімен болады. Береке ықшам ауданында 27 мың адам тұрады. Барлығы 1700 үй бар. Одан бөлек 7 мектеп жұмыс істеп тұр. Төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Ерік Сарыбаевтың айтуынша аталған ықшам ауданында 7 бірдей мұнай өнімін сақтайтын база бар. Бұдан кейін Ғауез Нұрмұхамбетов Зейченко және К командиттік серіктестігінің сүт зауытына барды. Кәсіпорын өндірісті қуатын арттырып жатыр. Дополнительно еще на 3000 квадратных метров помещение поставили. Здесь же, да. И там же оборудование будет ставить, это по молоку будет? Уже все новое оборудование, уже часть из Германии пришло. Қазет өнім серіктестігінің өнімдері де елімізде зор сұранысқа ие. Все оборудование обновилось 5 или 6 лет назад. Займ брали или свои? Мы, конечно, брали кредиты. Бұдан кейін облыс әкімі Әлем астық эксперт серіктестігінің элеваторында болды. Петропавл бройлер құс фабрикасының құрылыс барысымен танысты. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев әділетті Қазақстан бәріміз және әрқайсымыз үшін қазір және әрдайыматты сайлауалды бағдарламасында үкімет алдына еліміздің агроөнеркәсіптік кешенін дамыту бойынша бірқатар жаңа міндет белгіледі. Бұл жұмыстар өңірде тиісті деңгейде атқарылып жатыр. Биылғы жыл диқандар үшін оңай болған жоқ. Астыққа енді орақ салынып, жиын терімнің нағыз қызған шағында жаңбыр жауып, шаруаларды біраз әбігерге салғаны рас. Бірақ ауарайының қолайсыздығына қарамастан облыс бойынша 3 миллион 700 мың тонна астық жиналған. Мемлекет қазір көп осындай жұмысқа көмек көрсетіп тұр. Соған субсидия ретінде осы жылы 63 миллиард теңге бөлінді. Қазіргі уақытта тағы қосып 18 миллиард теңге беріп жатыр. Тағы да жанармай берді. Бір литрі 250 теңгеден. Осы күздік жұмысқа 58 мың тонна берді. Тағы да енді осы ауа райына байланысты 19,7 мың тонна бердім. Мемлекет басшысы өз жолдауында 2030 жылға дейін техникаларды 8-10 пайызға дейін жаңартуды тапсырған болатын. Облыста бұл көрсеткіш осы жылы 5% құраған. Шаруашылық осы жылдың басынан бастап бір жоспар бойынша 2450 единица техника жоспарланған алуға сатып. Қазіргі уақытта 2,5 мың единицаға астам алынды. 73 миллиард теңгеге. Тағы да жалғастырып жұмысын анау ескі техникаларды списать етіп отыр. Соның 3 мың единицадан астам списать етілді.
ауыл шаруашылығын дамыту және ауыл тұрғындарының табысын артыру мақсатында ауыл аманаты жобасы жұмыс істеп жатыр. Бұл жоба аясында өңірге 1 миллиард 800 миллион теңге бөлінген. Бүгінде қаржы толық игеріліп, 230-дан астам адамға көмек берілген. Сонымен қатар өңірде егіншілікпен бірге мал шаруашылығы да қатар дамып келеді. Соңғы 5 жылдың ішінде 30 жаңа заманауи сүт фермасы салынған. Жыл соңына дейін сүт өнімдері көлемін 700 мың тоннаға дейін көтеру жоспарда бар. Қазіргі уақытта 13 заманауи сүт фермалары салынып отыр, соның 6-ауы осы жылдың соңына дейін енгізіледі. Қазіргі уақытта 3 ферма, сүт фермасы іске кірісті. Сондай-ақ елімізде игерілмей жатқан жерлерді мемлекетке қайтару жұмыстары да қарқынды жүргізіліп жатыр. Биыл облыста игерілмеген және мақсатсыз пайдаланылған 210 мың гектар жер қайтарылды. Осымен бағдарламамыздың уақыты тәмамдалды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.